қазіргі таңда біздің еліміздегі мұсылмандар үшін жалпы діни білім алғысы келетін адамдар үшін бүкіл жағдай жасалған. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы үздіксіз білім беру жүйесін қалыптастырды. Дін білімді алғысы келетіндер кезігі мешіттің жанындағы сауат ашу курсынан білім алуға мүмкіндік бар. Тегін медресе колледждеріміз бар, Нұр Мұрақтың дайындық курсы бар. Ары қарай оқысы келген кезгеген қалаған кісілерге мүмкіндік толықтай біздің елде жасалған. Бізде жалпы қазір енді Аллаға шүкір докторлыққа дейін дәрежені алатындай ел ішінде мүмкіндік жасалған діни білім аясында. Ал енді одан кейін ары қарай тағы да оқиым деушілер болса, әлемде ислам дінінің білімін терең беретін білім ордасы ретінде мойындалған ол Аль-Асқар. Бірі. Сол Аль-Асқардың профессорлары, докторлары қазіргі таңда Қазақстанда, Алматы қаласында Нұр Мұрақта сабақ беріп жатыр. Шәкірттердің әртүрлі қалауы болады, кейде шетелге оқысы келетіндер болады. Бізде Аллаға шүкір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының үш елмен арнайы келісім шарты бар бекітілген білім алуға. Ол мысалы бірі ол Түркия елі, келесі мына Мысыр елі және Ресей елімен келісім шарттарымыз бар. Кейде өкінішке орай жаңағы әркім өзінің еркімен білмеген әртүрлі оқуларға кетіп қалатын да кездер болып жатады. Сондықтан біздің жастарымызға да мен өз ақыл кеңесім біздің еліміздің тұрақтылығы үшін, елдің ынтымағы үшін, еліміздегі өзіміздің қасиетті дініміздің бейбіт өркендеуі үшін біз қайда оқысақ та біз сенімді жерде сол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы қара шаңырақ болғандан кейін исламның елдегі сол муфтияттың жолдаған оқу орындарынан білім алуға кеңес берер едім. Тегін нәрсе көп қой дүниеде, бірақ ол тегіннің арты қалай болатынын белгісіз, білмейміз. Сондықтан сенімді жерлерден білім алған біздің еліміздің келешегі үшін, мұсылман бірлігі үшін өте маңызды.